Edip Elbisi. Динимизде адамдардын бири-бирине ак ниет менен сый-сыяпат көрсөтүү, алардын арасында өз ара мейрим, курмет, махабат, түшүнүштүк сезимин оятат. Ислам дини адамдардын жан дүйнөсүнө айрыкча асер эткен осынау адет-куруптарды тиймдүү пайдаланган. Сонун нәтижесинде динаралык, ултаралык келишпеушиликтер менен душпандыктардын алдын алып, оларды достук менен түшүнүштүккө айналдырган. Бул багдарламабыз сыйлык жайында болмак. Сыйлык сыйлоо әдеби. Адамдардын әлеуметтик жагдайын жаксартуу, олар менен достук карым-катнаста болуу үчүн сыйлык берүүдүн айыбы жок. Шаригатыбыз изге ниет менен сыйлык берүүгө де, берген адамдан аны алууга да карсы эмес. Тек жасаган жаксылыгы үчүн, көрсөтөр көмөгү үчүн өзгөдөн сыйлык тамету мусулманчылыкка, адамгершиликке жатпайт. Энди сыйлык маселеси исламда хадия деп айтат. Бир-бириңге сыйлыкты жасаңдар, бир-бириңге мейрим билдирип, баурмашылыктарын артсын дейт. Сыйлык деген сөз не деген сөз? Сыйлык деп бир адамдын көңүлүн табуу, кыйналган адамга кол ушун берүү, немесе жаңагы бир көмөк сурап келген адамга бир сый-сыяпатыңды жасасаң, ол адамның арасындағы бір-біріңе деген махаббат, бауырмашылық, мейірімділік болады. Ислам тарихын алып қарайтын болсақ, сахабалары да, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзі де бір-біріне сыйлық көп жасаған адамдар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі сыйлықты алған, хадия дейді ғой исламда. Хадияны алған, садақаны алмаған, бірақ сыйлықты алған. Сыйлық сондықтан да бір-біріңге бауырмашылдық, мейірімділік, ізеттілік, сүйіспеншілік болады. Бір-біріне деген қалай ізет құрметті артатын амал. Сондықтан да мысалға ағайын тума туысқан арасында араз болып қалса да бір-біріне сыйлық беріп атса, бұл нұр үстіне нұр болады. Пайғамбардың сүннеті. Өз хадистерінің бірінде пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын. Араларыңдағы душпандық пен кекті жою үшін сыйлық беріп, бір-біріңді жақсы көріңдер деген. Мұхаммед оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Өзге тайпалардан келген елшілерге де, басқа адамдарға да сыйлық беруді ешқашан есінен шығармаған. Құрмет көрсету, сыйлық. Оның бәрі осының ішіне кіреді. Яғни сыйлық бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің мұбарак хадисінде айтты, бір-бірлеріңе хадия беріңдер. Яғни сыйлық сыйлаңдар. Хадия жүректі ашады. Адамның қарым-қатынасы бір-біріне мейірмандық артады. Мейірмандық артады. Келешекте ол адам маған сыйлық сыйлады ғой деп, сіздің де сыйлық сыйлағыңыз келіп тұрады. Адамның бұл мейірмандық жүрегі ашылсын деген жағдайда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір-бірлеріңе хадия сыйлаңдар деді. Енді Расулла сайсам көп риваяттарда келеді, садақа бергенде садақаны таратып берген дейді, хадияны алған дейді. Сыйлық жасау дәстүрі халқымызда да кеңінен тараған. Имандылық жолын ұстанған бабаларымыз сый-құрмет жасаудың адамдар арасында достық пен сүйіспеншілікті нығайтатынын жақсы білген. Бай адамның барлығы сый-сыяпат жасай береді, өйткені оның қолында бар ғой. Ал кедей адамның өзіне керек бола тұра басқа біреуге сый құрметі әлде қайда жоғары болады. Өзіне керек бола тұра басқа бір мұсылманға сый құрмет жасау, көмектесу, ілтипатын білдіру бұл үлкен бір жомарттың жомарты болады. Өйткені бар адам қолында дүниесі бар адам әркім қолында бар адам сыйлықтарын жасай береді. Қалғаны қалаған адамға жасай береді. Қай уақытта болсын жасай береді. Өйткені қолында сыйлығы бар, дүниесі бар да. Ал жоқ адам жағдайы төмен бола тұра байқуатты адамға сыйлық жасаса, байқуатты адамда ойланды, бұл дүниесі жоқ адам маған сыйлық беріп тұр. Мен неге сыйлық бермеске? Бұл маған бір құрмет көрсетіп тұр ғой, ілтипатын білдіріп тұр ғой, бұл деген маған бауырмашылығын білдіріп қой деп адам баласы бай адамда ойланады да, қой мен де бір сыйлығымды жасайын деп жаңағы берген мысалға бауыры аз да болса да бір сыйлық берсе, жаңағы бай адам одан да есесін оған не істейді? Сыйлығын қайтарады. Сыйлық беру татулық кепілі. Шын көңілмен жасалған сый-құрметті қабыл алуда ізгілердің жолы екенін ұмытпағанымыз жөн. Саңлақ сахабалардың өмір тарихына мән беріп қарайтын болсақ, ол кісілер
қарапайым заттарды да сыйлық етіп беруден арланбайтын болған. Әнәс ибн Мәліктен оған Алла разы болсын жеткен бір хадисте. Барира есімді сахаба өзіне садақа етіп берілген қойдың етін пайғамбарға ол кісіге Алланың игілігімен сәлемі болсын сыйлайды. Сонда пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Бұл ет оған садақа, ал бізге сыйлық деп айтады. Дұрыс қой, мерекеде сыйлау керек, жаң, туған күні болсын, басқасы болсын сыйлау бар. Бірақ жай күндерде сыйлай беруге болады. Бауырым, мынау сізге менің берген хадия сыйлығым. Міне сүннат деп осын айтады. Ол сені жек көрсе, сен оны жақсы көре бер дейді. Пайғамбар сасы. Ол саған бермесе, сен бер дейді. Сен бер дейді. Қараңыз, сондықтан ол хадия сыйлық, сыйлау адамның жүрегін ашатын бұл үлкен пайғамбарымыз сасы сүннат. Сыйлық бергеннен кейін бір-біріңе деген бауырмашылық артады. Яғни жаңағы ашуланып тұрған адам бәсеңсиді. Ызаланып тұрған адам сабырлыққа келеді. Бұл сыйлықтың нәрсесі бір жағына мағынасы құрмет деген сыйлық деген құрметтің мағынасына келеді. Сый-сияпат құрмет деген сияқты. Сыйлықтың үлкені мен кішісі. Сыйлық беру дәстүрін орындау аса көп қаражатты талап етпейді. Кітапша, гүл, қаламсап сияқты қарапайым заттарды шын ықыласпен жанымыздағы досқа, ата-анаға, жұбайымызға, аға-ініге сыйға беру олардың көңілін бір марқайтып тастайды. Ал енді міндетті түрде ой анау маған осын шама берді, менің оған осын апарым керек қой деген нәрсе жоқ бұл жерде. Әркім өзінің шамасына қарайды. Қазақта да мақал бар ғой, көрпеңе қарай көсіл дейді ғой. А сен енді мен оған мынаны алып беріп едім, ол маған мынаны алып кетті деп санасу жоқ бұл жерде. Мұсылман ол берген нәрсесін ешқашан міндетсінбейді. Бізде хадия деп беріп алады, артынан міндетсінетіндер бар. Астағфирулла. Айтылмайды. Хадияны бердім ол айтылмайды. Субханалла. Егер де оның иманы кәміл болса, ол жүрегінде сақтап жүреді. Ол мейірбандығы ашылып жүреді. А біз ол сыйлықты хадияны артынан өзіміз құртып береміз. Ал қазіргі жағдайымызға тоқталайықшы. Біз қазір өзімізге жақын адамдарға сыйлық сыйлап жүрміз бе? Осынау қасиетті үрдіс заманымызда қаншалықты орындалып жүр? Алушы қолдан беруші қол жақсы дейді. Өйткені алушы қолдан беруші қол хайырлы деп айтады. Неге? Өйткені алған адам ол алды, берген адам ол Алланың әмірін орындады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам сүннетін тірілтті, және де оң қолымен берілгенін сол қол көрмеді. Бұл өзінің сауабын алып алды. Сыйлықты қабыл алу. Бір хадисінде пайғамбарымыз: оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, маған сыйлыққа қойдың сирағы тарту етілсе де қабыл аламын, сирақтан пісірілген тағамға шақырылсам да бас тартпаймын деп айтқаны белгілі. Бұл дегеніңіз, егер біреу сізге не сыйласа да, тіпті ол өте қарапайым сыйлық болса да, сыйлықтан бас тартуға болмайды. Бір ағамызға звондадым, сізге бір дайындаған сыйлығым бар еді деп едім. Батеке, сол сыйлықты сіз мұқтаждарға сыйласаңызшы, менде барлығы енді Құдайға шүкір Алла беріп тұр ғой. Өзіміздің жаңағы мешіттің жамағаты сол кісіге солай звондадым. Телефон шалдым, сонда өстіп айтты, соны мұқтаждарға сыйлаңызшы деп. Мен бірақ айттым, аға дедім, бұл сыйлыққа құн жетпейді дедім. Бұл сыйлыққа тең келетін нәрсе жоқ дедім. Ол кісі таң қалды, бұл қандай сыйлық? Құн жетпейді дедім. Кездесейікші деп едім. Болды деді, қазір келем деді. Сол екеуміз кездесіп қалдық. Содан мен қорабы сыртына жақсылап жазылған Аллах деген жазуы бар қорабымен Құранды сыйлап едім. Ашты дағыны, мына сыйлық ба деді де қуанып кетті. Мына иманы кәміл адамда оған еш нәрсе жетпейді. Субханалла. Ол қияметке шейін өзгермейтін кәләм ғой, Алланың кәләмі ғой. Сөйтті де маңдайын алып сүйді де, мен мынаусын алайын, ана сыртын басқа біреуге беріңізші деді. Қараңызшы қандай да, міне айтпесем сол ағамызда бәрі бар. Сыйлықты қабыл алу мәселесін пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын әйелдерге де байланыстырып, әйелдер көршілерінің тарту еткен сыйлықтарын менсінбей жүрмесін, тіпті қойдың сирағы болса да деген. Ол сыйлықтың үлкені кішісіне қарамайды. Үлкен ба, кіші ма, не нәрсені біреуге берсең, аз болса да, көп болса да сыйлық берсең, бұл сыйлық қабылдана береді.
бар адам да жоқ адам да сыйлық жасау керек. Өйткені бір-біріне мейірімділікті арттыру керек. Оның сыйлықтың бергеннен кейін иншалла оның қайтысы адамнан болмаса да Алладан міндетті түрде қайтады. Сыйлық беру ризықты кемітпейді. Бауырына сыйлық беруден пенде кедейленіп қалмайды. Бір-біріне тағам тарту етіңдер. Бұл ризықтарыңның берекеттенуіне жол ашады деп айтылған хадис мәтіндерінде. Олай болса, жақындарымызға сый құрмет көрсетіп тұруды ұмытпағанымыз жөн. Алла Тағала шүкір етсеңдер арттыра беремін дейді. Шүкір етсеңдер арттыра беремін дейді. Ал енді кейбір сараңдарды білесің, қора-қора қойы бар. Үйіне барсаң, етсіз тамақ жеп отырады ғой. Мысалға да енді не істейсің оны? Көріңе алып кетесің ба, субханалла. Қазақта осындай керемет сөз бар. Дүниені жисаңдағы құшақ қалып дейді. Құшақ қалып дейді. Ажал тұрар алдыңда тұзақ салып дейді. Өлер болсаң ағайын бауырларың тастайды ғой, көрге көміп, үш ақ буып дейді. Үш буласы да кетесің. Мысалы киімдерің үйде қаланып тұрады. Соның ішіндегісін алды, сыйлап-сыйлап жібер, хадия қылып. Ертең ол хадияның өзі садақа сияқты сауабы бар да оның да. Ойлап қалмаңыздар, садақаға да ғана сауап бар деп. Жоқ, хадияда да үлкен сауап бар. Аңыз? Енді хадия қылып келіп тұрған қарызды хадия қып кешіріп жібердің. Ей, болды сол, қайтармай ақ қой сол мен саған берген хадиям деш, Аллах Тағала сенің қарызыңды жабады. Сыйлық сыйлаудың пайдасы. Сыйлық берудің пайдасы жайлы пайғамбарымыздан оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Сыйлық беріңдер, сонда бір-біріңе деген сыйластықтарың артады деген риуаяттар айтылады. Ал тағы бір деректе ол кісіден бір-біріңе сыйлық беріңдер, себебі сыйлық жүректегі күмәнді жояды деген мәтін жеткен. Осы және өзге де хадис мәтіндері пендені сыйлық сыйлауға одан әрі құлшындыра түсетіні анық. Сыйлықты беріңдер деген сөз бұйрық райында тұрғаннан кейін шама келгенше жақсау керек. Өзі бұйрық деген не деген сөз? Бұйрық деген сөз орындалу керек нәрсе. Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұйырып тұр ма? Біз істеу керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам істеді. Сахабалары да істеді. Біздер сол кісілердің келе жатқан сара жолдармен келе жатқаннан кейін біз де сол кісілердің істеген іс-әрекеттерін жасасақ, бұл нұрдың үстінен нұр болады. Бұйрық орындалу керек, істелу керек. Оны мұсылман адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы бір-біріңе хадияны істеңдер, жасаңдар деп бұйырылғаннан кейін бар болса да, жоқ болса да бір-біріне мейірімділікті жаңағыдай сый сияпатты жасасақ, бұл нұрдың үстінен нұр. Мысалы Алла Тағала не істеді? Намаз оқыңдар деп бұйрық берді ма? Зекет беріңдер деді ма? Ораза ұстаңдар деп бұйрық беріп тұр ма? Істеп жатырмыз. Сол сықылды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да хадия беріңдер деп айтты ма? Хадия берілу керек, сыйлық берілу керек. Сыйлық талғамымыздан шықпаса да оған ренжімей, күлімсіреп қабылдап алғыс айтқанымыз жөн. Тағы да мән беретін жайт, сыйлықты немқұрайлы қабылдауға, бағасын сұрап басқа сыйлықтармен жұрт көзінше салыстыруға, пайдалы пайдасыз екенін айтуға болмайды. Және де сыйлықты иесіне қайтарып беру де әдепсіздік. Оны ұсынушыны сыйламаушылық болып есептеледі. Қорытындылап айтар болсақ, сыйлық сыйлауға және оны қабылдауға қатысты мынадай қағидаларды естен шығармағанымыз жөн. Сыйлық сыйлау пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын сүннеті. Сыйлық сыйлау халқымызда көнеден белгілі дәстүрлердің бірі. Сый құрмет жасау татулық кепілі. Берілген сыйлықты иесіне қайтаруымыз дұрыс болмайды. Сыйлық беру дүниені кемітпейді, ризықты азайтпайды. Сыйлық сыйлау қоғам үшін аса пайдалы іс. Сыйлық беру сауапты амалдарының қатарынан саналады.